Жастарға арналған жаңа менторлық жобалар жүзеге аса бастады. Еске салсақ, менторлық қозғалысты дамытуға бағытталған орталық шілдеден бастап жұмыс жасап тұр. Менторинг жастарды жан-жақты дамытуда жол сілтеудің бір тәсілі. Аталған жобаны жүзеге асыру жастар жылына орайластырылған. Жастарымыздың белсенділігін арттыру, сонымен қатар өз ойларын ортаға салып, сыни тұрғыдан ойлау білу, және де смарт гроу тәсілдерін қолдану, өз арман мақсаттарына жетудегі негізгі жүзеге асырылатын іс-әрекеттерді өздері жоспарлай білуге үйретеміз. Негізгі мақсат осындай. Мен ментормын, шілде айынан бастап ментилармен жұмыс жасап келе жатырмын. Құрам өзімнің тобымда 4 ментиім бар. Ол ментилармен біз қазіргі таңда жастардың, яғни сол ментилардың не қалайды, арман мақсаттары, нені жүзеге асырғысы келеді, белгілі бір жоспарлары, жобалары бар. Соны жүзеге асыру мақсатында жұмыстанып жатырмыз. 19 жастағы Салтанат Шөйтбаева семинар тренингтердің белсенді қатысушысы. Заңгерлік қызметті волонтерлікпен қатар алып жүрген жігерлі жас, жақынға көмек деген еріктілер тобының жетекшісі. Болашақта мұсылман киімдері дүкенін ашып, бизнес жүргізгісі келеді. Тағы бір арманы қайырымдылықпен айналысу. Салтанат шілдеден бастап тәжірибелі менторлардан дәріс алып жүр. Ментор это человек, который нас обучает. Меніңше, менторлық, ментор дегеніміз мен секілді жастарға бағыт-бағдар беруші. Көздеген мақсатымызға жақсы нәтижелерге жетуге беретін көмегі зор. Тіпті арманымызға жетуге көмектеседі деп айтар едім. Менің мақсатым еріктілер тобын құрып, мұқтаждарға көмек беру болатын. Менторлардың қолдауымен мақсатыма жеттім. Қазір менің еріктілерім зәру жандарға көмек қолын созып, қайырымдылық істерімен айналысады. Айта кетейік, Нұр-Сұлтан қаласында Ақтөбе облысынан 8 тәлімгер менторлық курстан өтіп келген болатын. Қазір олар облыс аумағында жастармен жұмыс жүргізуде. Қыркүйекте Ақтөбеде батыс өңірі бойынша менторлардың үлкен жиыны өтеді. Ал жобаның алғашқы нәтижелері қазан-қараша айларында Нұр-Сұлтан қаласында ұйымдастырылатын шара кезінде жарияланады. Венера Серғазы, Ғалымжан Оранов, Ақтөбе телеарнасы.